Түркістан қаласы, Сәкен Сейфуллин атындағы нөмірі 4 мектеп лицейінің 2 А сынып оқушысы Сәуірбай Әлихан. Абай Құнанбаев, «Жігіттер, ойын арзан, күлкі қымбат». Жігіттер, ойын арзан, күлкі қымбат. Екі түрлі нәрсе ғой сыр мен сымбат. Арзан жалған күлбейінен шын күлелік. Ер табыса жарайды, қылса аспат. Кейбіреу тыңдар үйден шыққанша, кейбіреу қояр құлақ ұққанша. Сөз мәнісін білерлік кейбіреу бар, Абай бар, әр сөзі өз халынша. Шын көрмей сүйсе екен, кімді сүйсе, өз сөзімен тұрса екен жанса күйсе. Қырмызы қызы жібек бозбалалар оңғақ бодай болғайды бір түм десе. Керек қыз бозбалаға талаптылық, әртүрлі өнер, мінез, жақсы қылық. Кейбір жігіт жүреді мақтан көйлеп, сыртқа пысық келеді, көзге сынық. Ұлы Абай атамыздың 175 жыл мерейтойына арналған өлең оқу эстафетасын Сәкен Сейфуллин атындағы нөмірі 4 мектеп лицейдің 2 А сынып оқушысы Әтуалы Раянға жолдаймын.